收买嘛，忙个卖，怎么收买嘛，忙个卖。Бәрекелді, саламу алейкум, құрметті де қадырменді ағайындар. Бүгінгі мен жеке концертіме баршаларыңызға қош келіңіздер. Ой, қарындасым, рахмет, рахмет. Аха, рахмет, көп-көп. Кеш қалай, ұнап жатыр ма? Жалпы енді, мен ортаға осы өнерімді дамытып жүрген кішкентай кезімнен бастап бірге өсіп келе жатырған. Талай менің әндеріме сөз жазған. Азекеңді ортаға шақырғым келеді. Азеке! Азеке! Азекеге қошеметтеріңіз. Ассалаумағалейкум! Ұлы дала көрермендері. Ежем бауырым, концерттен құтты болсын. Рахмет, Азеке. Мен саған бір ән шашу болсын. Сіздерден соғасын шапалақ болса, бізден әсем ән болсын. Бәрекелдер, ағдағайындар. Сөзім білетіндер қосылып отырыңыздар. Елеме жететпеңіздер. Стойка, Арма, стойка! Стойка! Ассалому алейкум, қош келдіңіздер. Бұл онай шоу! Құрметті көрермен, атақты Христофор Колумб Американы ашқан кезде қатты қуанған екен. Ол егер біздің келесі айдарды ашқанда одан да қатты қуанар еді. Себебі қазір сіздердің сүйікті айдарыңыз онайым айдары. Веселее! Крамча! Руки! Выш! Рук! Еще! Выш! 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 Жігіттер, қош келдіңдер. Қош келдің, қош келдің. Бүгін бізде ерекше қонақ. Ерекше қонақ. Әнші, актрисалар көп келді бізге. Өте көп келді. Бүгін бұл қыздың ерекшелігі 7 жыл жүзуге қатысқан екен. Мә, 7 жыл жүзген бе? Бірақ, неше жыл өтті? 7 жыл, ұнайтқа шақырып атыр, кеттік. Жоқ, қара. Аза біткен ғой, қара. 7 жыл бойы жүзіп жүріп, бассейннің суы таусылған кезде шыққан ғой. Дымыш беген, қара. Бүгінгі ұнай майдарының жұлдызды қонағы, актриса, тиктокерша, блогер, Ақзер Есіркеп. Қош Қара, сұлдың ішінде ұзақ тұралам. Міне қара, міне қара, қара. Жеті жыл өтті. Папыл көрсін. Ақзер бізде дорама жақсы көреді, айтпақшы. Сонтан нұқасы. Оңтүстік. Оңтүстік.
Ана папаларыма май кетеді. Дора, бар жақсы көреді деймін. Күрішті бүйтіп бүктеп-бүктеп салып жүреді аузына. Бұл біздің жігіттер. Сізге қазір комплименттер. Жаңағы Дораман біздікі орама болды ғой жаңа. Дұсы түсіп қалған ба? Жумонг Дорамаға жатпайды жігіттер, сенде жумонгты айтып отыр. Қазір сізге жыл сөздерін, комплименттерін айтады. Сіз ішінен үздігін таңдайсыз. Кеттік бастайық онда, Есақа. Жігіттер, білесіңдер ма? Білеміз. Ағзер, алғашқы рет жүзуге қатысуға барған кезінде, оған бассейндегілер былай айтқан. Кешіріңіз, аққуларға жүзуге қатысуға болмайды. Грамотно. Мә, классы сказал, да, этот парень? Ұнады ма? Ұнады ма? Ұнады. Ұнады ма? Рахмет, Есақа қалды. Нұрбол. Ағзер, сіз дорама көресіз, ал мен қорада жүрем. Остан кейін дорама көрсем ба деп тұрым қорада. Остан шығатын түйін. Барлығымыз аман болсын үйіл болып, алдағы уақытта биікке көтеріліп кеткен дорама болайық. Аман болсын үйіңде. Ұнады ма? Түсінбедім, честно. Ұнаған жоқ. Ұнады. Құрсы қорада өскен. Құрадую. Сіз ар жақта дорама көріп жатқан кезде. Қазір енді сол дораманы қорада көрсем дедіңіз ғой, ә? Егі қораға? Көріңіз ғой, ә, дейді ғой. Онда сен жігіттерімен сөйлесіп отырам, мен телевизор қораға апара берейін, е? Рахмет, Нұрбол. Қошеметтеріңіз. Келесі бізде Елнұр. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен екеуміздің арамыздағы махаббат писаны сияқты болған қалайым, шексіз. Писаны білесіз қода? Иә. Ұнады ма? Ұнады ма? Ұнады, иә. Енді қара, енді қара, қараңыз. Есімі кім? Наргиз. Оны емес па? Ужас, ужас. Жо, мен анамның аты Наргиз, просто сізді көріп Наргиз деп анам есіме түсіп кетті. Өтірікті. Мамасының аты Бақытгүл. Мамасының аты Бақытгүл. Әжесінің аты Сұлушаш. Мен тұқыммен танимын ғой бұл баланы. Елнұр ұнады. Алдап отыр. Онда мен папам аты Наргиз онда. Вау, дей саған ше. Күшті, иә. Кеттік, жалғастырайық. Есіміңізді білмесе де Нұрдәулет. Мамасын ақсатқанына. Мамасы ғой, Наргиз емес дей, мамасы білемін ғой, мамасы. Мен егер де әлемдік ғалым болсам, әлемдегі ең керемет күлкіні ойлап табар едім. А, ойбай, уже ондай бар екен ғой. Мә! Ұнады ма? Иә, ұнады. Ұнады. Рахмет, Нұрдәулет. Жалғастырайық. Азамат. Давай. На старт! Внимание! Марш! Бақытыма тежетті кім ойлаған? Нормально. Нормально ма не? Пойдет. Ұнады. Былай-былай. Ауру екенді айтты ғой, аяқта олар айтты. 50-50. Ұнады, Азамат қалды. Нұрсұлтан. Ана, андай жүректі дір сілкіндірдің деген сияқты, енді сіз менің жүрегіме бамбушы тастадыңыз. Ана, екі аяғын бетпішен дұй. Бассейн. Сен жүрегін ба? Иә. Бас екірген ба? Патолог. Не айтып отырсың, бізде күлікші. Да, жүрегіне бамбушка секірген ол. Ұнады ма? Бомбочка. Ұнаған жоқ. Бамбушка деген. Жоқ, жүзудің ең кайфы бамбушка. Бүйтіп келесің дейді, мына мен бүйтіп сөзінен. Есеміз, Нұрсұлтан қалдырамыз ба? Ладно. Ладно, орнына онда мынаны шығарып. Ладно деді. Кеттік, жалғастырайық, Еламан. Ағзер, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен сіздің видеоларыңызды көп көріп тұрамын, анау Get Ready With Me дейтін анау деп ана күшті айтады да. Мен жалпы енді айтқым келгені, мен сіздің дауысыңызға ғашықпын. Мен ойлаймын, что осындай дауыс бұл періштелерге берілетін артықшылық. Ұнады ма? Ұнады. Эмоция не үшін ондай болды? Түсінбей қалдыңыз ба әлде? Рәм таңғалдыңыз ба? Түсінбедім дегенде енді. Дорамадағыдай ғой да эмоция типі. Иә. Сен хай ми на шаренина. Біздің көрген дорамалар сол.
Күшті. Кеттік, жалғастырайық. Мен чемпионмын. Мынау, сосоноу жұмақты кем. Сізге 100 литр су алып келдім. 100 литр. Елжан, жалғастырайық. Ағзер, сіз қонақ үйдегі шампуньдар сияқтысыз. Мен сізді үйге алып кеткім келіп тұр. Ұнады ма? Ұнады ма, анаған жоқ па? Қорқ па, әйте беріңіз. Міне, бейдіңіз міне, қарам. Сала кетті құжақсы ма? Құдың ба? Мен жақ шампуня қатыр. Қызық қо, қызық қо. Ұнады ма? Сіме құйын енді. Ұнаған жоқ дейді. Елжанға қошеметтеріңіз, Рахай. Бірақ өте күлкілі болды. 100 литр су деген өтті бауырым, ұрзамын саған. Сен ұнадың маған. Бауырым, ұсып қама. Елжан, жалға сұрайық. Елнұр. Ағзер, егер мен сот болсам, сен қандай қылмыс жасасың да кешіре салатын едім? Ұнамады. Ұнаған жоқ. Ұнамады. Елнұрға қошеметтеріңіз. Кеттік, жалға сұрайық. Есаға. Мен просто өзім военныйда оқиым да, и, білмейм, заң бұзған тұрсы өз сияқты ма. Военныйда қайда оқиысы? Военный факультет по профессии, мен военный педагог и военный психолог. Екеуің безеткіде отқан адам ұсап әңгімелесің. Подкаттарың дұрындар, уақыт жоқ бізді. Военный деген қызық болып көтті да, может, военныйге қазық. Біздің есетті военный училищесін оқыған, военный бітірген военный школада. Есет. Ағзер, мен білуімше, сен әскери факультетте білім алып жатсың. Болашақта екеуміз бірге болсақ, уставпен өмір сүрмедік ба? Уау! Уау! Талдық қойдың ма? Күшті. Эмоциясы күшті ма, Ағзер? Ұнады. Ұнады, есет қалды. Нұрсұлтан. Махаватты айдың көл деп алатын болсақ, сол айдың көлде бірге мәңгі жүрсек қалай қарайсыз? Еще ұстаппен жүземіз. Ұнады. Нұрсұлтан қалды. Ол бәрі байыны туралып, не айтат, патқа дейді. Кет, Нұрдәулет. Кеше түнде барлық адамдар құсап, ұйқымнан тұрып, тәтті жегін көп халдингті аштам, ішінде ағзер жоқ екен, сосын жауап ұйқыда қалды. Оны мен жек қойғам. Ұнады ма? Ұнады. Ұнады. Еламан. Ағзер, сіз көп жыл бойы жүзуге қатысқансыз. Содан екен ғой, көзіңіз мөп мөлдір. Күшті. Рахмет. Күшті. Күшті. Азамат. Азамат, не болды, суға батып кеттің бе? Жоқ, мен суға батқан жоқ, мен Наргиздің мөлдір көзіне батып кеттім. Наргиз оқ кеттім бе мен? Жаным, үнім ай, жаным, үнім ай. Неге? Күшті келмеді қолымда. Жа, неге Наргиз дедім? Неге батып кеттің? Ұнады ма? Жаңылмайтын, жақ сүрмейтін, тұяқ болмайды, Ағзер жан. Ұнамады. Ұнамады. Білем, мен жүз алмайды деп мені шектетесің. Қошеметтеріңіз, Азамат. Рахмет. Азамат. Президенттер тағы да. Кешіріңіз, Ағзер, бірнәрсе сұрай жүрсен болы ма? Сізге ақылды жігіттер ұнай ма? Иә. Нұрсұлтан кеттік онда. Азамат, қошеметтеріңіз. Просто кішкене мен айтып кетсем. Аха, Кірінге тиыра тірекімі өмлей сәрге. Кімірі кетті ара әттері? Пүлім йоқ, пүлім йоқ. Не, дорама мен Ташкентский киноның коллаборациясы ма? Кореяда жұмыс істейтін өзбек қой? Кореяға жұмыс істеуге жіберген ба? Барғаннан строй құрған ба ол? Бол ма? Конечно, махаббат туралы өлең айттым ғой мен корейский. Корейский салат айттым еще.
Просто корейский түсінбейм да, солшын ұнамады. Түсінбесеңіз қалай? Түсінген жаңа деп айтқан. Кемінде бір ән бар еді. Жүрегімді ұстап көріп, ұстап көріп жыладым. Сіз үшін қатты тырысты енді, неше түрлі ән айтып жатыр. Ладно, қала салыңыз. Қалдың ба? Ладно, қала салыңыз. Нұрдәулет. Ішіңізден бір сан ойлаңызшы. И оны 379-ға көбейтіңіз. Сосын оған 5732 қосыңыз, мен сізді осыншалықты жақсы көріп қалдым. Уау, бір деген сан шықты дейсің. Мен ашығым ғой, есептің. Бір шықты, иә? Математикада жақсы емес. Оны сіз есептеп отырсыз ба мен? Есептемеңіз, менің махаббатымды есептеуге болмайды. Есептей алмайсыз. Ұнады ма? Ұнады. Ұнады, жалғастырайық, ел аман. Ағызер, сіз оңтүстік Корея мен солтүстік Корея сияқтысыз. Дорамаға да әскерге де өте күштісіз. Күшті! Ұнады, есет. Ағызер, егер де сен маған өзің жүрегіңді сен тапсырсаң, мен 24-7 оны караулда ұстауға дайынмын. Әскерге еп айналдыр тұға береді кене. Ұнады ма? Жоқ. Ұнаған жоқ. Дұқ. Қошеметтеріңіз есет. Сағамасыз оңайма. Нұр Сұлтан, жалғастырайық. Негізі 7 жыл жүзген, шомылған ба жүзген? 7 жыл жүзген адамды негізі мен ойлем, Акваменге, главный рөлге актриса ғып шақыратын жер еді ғой негізі ше? Негізі, иә. Бол ма? Иә да. Сұрақ болып бітті подкастың соңы. Аватар бар сосын. Екіншісінде суда бар ғой. Аква вумен бар. Новый. Осы кісіге арнап шығару керек қой сондай. Су мерки бар. Су бар басында. Ұнады ма, Нұрсұлтан? Жоқ. Қошеметтеріңіз, Нұрсұлтан. Нұрдәулет, жалғастырамыз. Ағызер, мені кішкентай бөпе деп есептеш, менің мармеладым боласың ба? Бізде финал. Нұрдәулет тыңдадық, енді Еламан тыңдайық, ішінен үздігін анықтайсыз. Ағызер, маған суретіңізді беріп қоясыз ба? Жаңа жылда Аяз атаға беріп, сізді сыйлық қылып сұрасам, бола ма? Немесе тағы бір-бірден айтсақ бар? Шабытым ашылып отыр, Ағызер, жақсы көріп. Ағызер, мен сіздің сұлулығыңызды мәңгілік жаттап қалу үшін 2 көзбен емес 4 көзбен қарап тұрмын. Рахмет, бұл Нұрдәулет болды. Және Еламан. Ағызер, біреулер айтады, жер домалақ дейді, кейбіреулер сопақ дейді, бірақ сіздің жүзіңізді көргенде бұл таластардың ешқайсысы да маңызды емес. Бізде бүгінгі ұнайым айдарының жеңімпазын анықтайық, Еламан немесе Нұрдәулет. Еламан және Нұрдәулет. Нұрдәулет ар жағындағы көзілдірік киген. Нұрдәулет көп. Ұзынша келген. Қошеметтеріңіз, ұнайым айдарының бүгінгі жеңімпазы Нұрдәулет. Кеп қатыра қолдап қояйық. Ұнайым айдарының бүгінгі жеңімпазы Нұрдәулет. Ағызер, мына гүлдер сізге. Рахмет, біздің шоуға келгеніңізге. Ұнайым айдарының бүгінгі жұлдызы қонағы болған актриса, блогер, керемет жан ару қызымыз Ағызер Есіркеп. Саған шоумай ма, маған шоумай. Саған же, саған шоумай ма, маңғатмай. Саған шоумай ма, маңғатмай. Саған шоумай ма. Құрметті көрермен, қазір бізде ұрлайық айдары. Мұнда сіздер қатысушы бір жанды таңдайсыздар. Оған LED-экранда танымал орысша ән қосылып, осы жерде импровизациямен кездейсоқ таңдалған қатысушы қазақшалап айтып беруі керек. Олай болса кеттік, ұрлайық айдары. Саңыз шоңай ма? Қошемет!
қуаныштымыз. Әдеттегідей бұл орлайық айдары. Бұл жерде сіздер маған көмектеріңіз керек. Себебі резиденттердің ішінен біреуін таңдап бересіздер. Мен ол кісіге орысша ән берем, ал ол қатысушы сәйкесінше оны қазақшаға аударып айтуы тиіс. Олай болса, сіздердің қошеметтеріңіз және біз бір резидентті таңдап алайық. Азамат? Азамат деп естідім мен. Азамат, Азамат. Азамат жадырасын қошеметтеріңіз бүгінгі ұрлай қайдарының әншісі. Қалайсың да? Азамат, қош келдіңіз. Рахмет. Сізге берілетін ән? Не беріледі маған? Не беріледі? Міне, мынандай ән беріледі сізге. О, боже, какой мужчина әні. Осындай керемет әнді. Сын деп мен айттым. Қазақшаға білмеймін енді. Қазақ өздеріңіз шықтыңыздар. Қазақшаға аударып айтуларыңыз керек. Олай болса, Азамат Мырза дайын болам дегенше мен сарапшылармен таныстырып өтейін. Бәрекелді. 3-те 4 фотоға үнемі басы сыймай қала беретін Елжан Халиолин. Қошеметтеріңіз. Елжан, сен айтып отыр. Домофон мен телефонды әлі күнге дейін салыстыратын Нұрсұлтан Үсенов. Қошеметтеріңіз, құрметті достар. Жиза мынауың. Пойызбен жүргенде өте көп фотоға түседі. Типа ол пойызға мінген үшін мақтанады. Нұрбол Сағидуллин. Бір шақырып отыр. Және бірінен бірі өткен сұлулар Сабина и Сәуле. Тек өзіміз бәндей мен күшті жүрген. Қара қылды қақ жарған Есет Мырзағазиев. Қошеметтеріңіз. Және біздің айдардың жас сарапшылары Елнұр және Нұр Дәулетке қошеметтеріңіз. Бәрекелді. Олай болса, құрметті достар, сарапшылармен таныс болдық. Әншіге әнім бердік. Мархабат, қошемет солыңыздар, ортада Азамат. Кешіресіздер, мен бөліп жіберсем. Азамат енді барлығыңыздар білесіздер, менің інім. Қанша уақыттан бері бір шоуға түсіп жүрміз. Мен Азаматқа көмектесем деп шештім, Еламан. Жігіттер де қарсы болмайды деп ойлаймын. Қызық болатын сияқты. Азамат, орныңа барсаң. Қайқа? Сіз айтасыз ба? Иә, сарапшылыққа барсаң. Шоу басталғалы бәріміз бірдей ән айттық. Мен бір рет айттым, біреулер екі реттен айтты. Еламан ешқашан айтқан жоқ әнді. Еламан айтқан жоқ. Осы әнді Еламан айтып берсе бізге. Қолығымен сізге. Халық қолдайды деп ойлаймын. Әрине қолдайды. Әрине қолдайды. Керемет. Ендеше ұрлайық айдарында. Есет, сөзіңді бөлінші. Бұл жүргізуші ғой енді. Бұны бұлай простой хабарлауға болмайды. Бұны хабарлайтын адам таптым мен. Міне керемет, міне керемет. Нұрсұлтан, келші мына өнердегі інім. Өзің бір Еламанды жақсылап таныс қылып хабарлаш. Так. Не, қалай хабарлайын? Мен ойлап тұрмын осы жылтырап күшті болып, Дана Уайтқа ұқсап тұр екен, UFC-дегідей хабарласаң деп тұрмын. Қарсы алыңыздар, алдарыңызда кондиционердің пульті. Қарсы алыңыздар, бүгінгі жалпы осы уақытқа дейін Ұнайт шоудағы ұрлайық шоудың біздің жүргізуші, қазіргі таңда сіздер үшін ән шырқайын деп жатыр. Ladies and gentlemen, it was a WWE in Hansenford and you! Еламан! Еламан, where's room for five? Let's jump for... Эй!
көрдің менің шын түрімді. Ойларым өліп жатыр сенің жүрегіңде вспышка жақтың. Және мені өзіңе ғашық қылдың. Демалсыз бәрі басталды. Подкат жасаудан ал енді сенсіз менің әлемім. Сен сиқыршы, сен басқа әлемненсің. Сен менің арманымсың. Олай не деген еркек? Мен одан қалаймын. Ол шекесі тоқсып таяқ. Мен одан қалаймын. Және қызды нүкте. Осы мен нүкте. Олай не деген еркек? Мен одан қалаймын бір тентек. Және де қалаймын қызды. Енді бұл жерде Еламан ән айтқан жоқ. Каша жеді. Кішкене баланың тірлігін жасады ма әлде? Әріптестер, кейде ойлаймын, өзім айтуым керек пе еді? Өзімді қазір мен мына жерде кінәлі сезініп тұрмын. Кешірім сұраймын. Бұл әнді бұл осындай деңгейде төмен қылып айтады деп мен ойлаған жоқпын. Сен неге шықты мен білмеймін. Мен сөйлейінші, я? Сөйледің ба? Болды, рахмет. Наоборот, бой кішкентайлар, легендалар ғой, Джеки Чан дегендер, барлығы бойлар кішкентай ғой. И... Жыққанда бірақ адамды айттым. Жоқ, өзім ғой. Премьерің бі... деп былай қарай кетіп қалды ғой. Джеки Чан деген қалай ғой, әншіге. Жоқ, енді. Байтерек тобының әншісі Сәуле айтса екен. Байтерек тобы неге тарап кетті? Кім екен айтпай қояды енді. Ой, балам, сен мені ұятқа қалдырдың. Біз сен әкең екеуміз асырап алғанбыз негізінде. Негізі жылап айтып. Мені қарап ет қылдың мына жерде. Сәуле, кешірерсіз. Елжан бұл рас па? Сәуле екеуіңіз асырап алдыңыздар ма? Елжан, мойындайсыз ба әлде? ДНК керек. Ток шоу болып кетеді. Негізі ұқсайды. Сәуле мен Елжан қосты. Біз ДНК сараптамасын алдырдық деп басқа бағдарлама болып кетсе ме? Еламан, мынақта өнердегі аға әпкелерің сөйлеп жатыр, тұрып тыңда. Кешіресіз, Нұреке. Неге отырып тыңдап отырсың бәрін? Нұреке, кешіресіз, ол тұрып тұрғаны осындай, өз полный осы. А, ойбай. Наоборот, все классно было. Дауысы да күшті, өзінің ұстауы. Сізге сәттілік, өте керемет. Қаққа сәттілік? Қаққа кетіп жатыр? Алдағы уақытта қай жағынан сәттілік болған? Қаққа тілеп ұшып бара тұр бұл. Сізге сәттілік, сіз күшті картошка бола аласыз деп. Қандай тілек айтып жатырсыз бұған? А? Сабина. Болды, көмей бермеңдер. Мен өзім жақтаймын. Сабина қосылатындар бар ма? Еламан, аулашағың бар. Талантты, дарынды, сахнада ұстауы, жүрісі, тұрысы керемет маған ұнады. Сіздерге ұнады ғой негізі, күшті. Бәрекелді, рахмет, құрметті достар. Бұл орлай қайдары болатын. Осы уақытқа дейін сіздермен бірге болған қатысушыларға және сарапшыларға бір қол соғып қойсаңыздар. Орлай қайдар осымен өз мәресіне жетті. Ешқашан, еш жерде ешкімнің ештеңесін ұрламаңыздар, жаман болады. Сау, саламатта болыңыздар. Рахмет. Сағыныш шоулай ма? Маңғатпай, сағыныш шоулай ма? Ұнайтын ой, сағынмай ма? Сағыныш шоулай ма? Құрметті көрермен, көшеде көп жүретін жігіттерді біз көбіне үйіне көңіл бөлмейді, үйіндегі анасына көңіл бөлмейді деп жатамыз. Сондай жігіттердің анасына айтқан әні. Йоу, бұл көше балаларының әні. Аналарымызға арналады. Біз қасқыр болсақ та бізде сезім бар. Кет, қолдау қайда. Көшеде қаңғырамыз, көп жүреміз төбелесіп. Ойлаймыз бұл нәрсені нағыз еркектердің ісі. Райондағы ағаларды бірінші орынға қойып, ұмытып кеттік біз.
сіз өмірге әкелген кісіні. Анашы бір ренжімеші, жанымда көп бола алмадым. Таңға дейін дала кезіп, үйге де қона алмадым. Достарымды жүрген жанымда райондағы. Бірінші кезекте мен соларды ойладым. Кешірші мен анашым, сөзіңе құлақ аспадым. Район мен үшін тұрады деп мен мүлдем саспадым. Бүгін міне сіздің туған күніңізге осы әнді мама арнап тастадым. Мама, жаным мама. Сам да тек көшкені ойладым. Братандар не істесе де аттарынан қайталадым. Старшақтардан қорқып шықпайтын дауысымды. Байқаусызда анашым сізге көтеріп қойғанмын. Дүкенге жұмсасаңыз көп сылтау еткенмін. Районда жұмсағанда талай жүгіріп кеткенмін. Анашым жақсылығын ешқашан да таусылмайды. Сіздің тәрбиеңізді жүз мектепте бере алмайды. Анаңды сүй, алмас қасындағы сүйген жарың. Анандай дос болмас қасындағы бауырларың. Қиналған сәтте еске түсер жалғыз ғана. Дос емес, братан емес, ол мама. Мама, жаным мама. Құрметті көрермен, қазақстандық танымал әнші Қаракесектің онша көп күлмейтінін білеміз. Бірақ оның да қатты күлетін бір шоуы бар, ол Ұнайт шоу. Қазір бізде сіздердің сүйікті айдарларыңызға айналған рэп батл айдары. Рэп батл айдары тақырып болса біздің жігіттерге ондай жындыхана, жындыхана. А, давай, жындыхана мен жынды емес хана. Массовка мен активныйлар. Спортпен айналысатындар бар ма, құрметті көрермендер араларыңызда? Бір спортсмендер бар ма бір? Иә? Аз екен, айналыспайтындар көп сияқты ғой негізі. Спортпен айналысатындар және айналыспайтындар болып па? Солай. Жоқ, мынандай ой келіп тұр. Мынандай ой келіп тұр. Жалпы бизнес тренингке қатысып көрдіңдер ма? Бизнес тренинг. Қатысып көрдіңіздер, или TikTok-тан көрдіңіздер, YouTube-тан көрдіңіздер, иә? Сондай оқытатын коучтар бар ғой. Сондай бизнестен сабақ беретін коучтар мен соның сабағын сатып алған оқушылар болып бөлінейік. Күшті. Біз оқушылар боламыз ендеше. Қошемет қояйық. Иә, сатып алғандар. Мә? Тренинг өткізетіндер және тренингтан сабақ алатындар, иә? Кет, олай болса кет. Коучтар бұл жақта бізде. Ей, коучтар, өздерің сабаққа дұрыс бармағансыңдар. Біраз адамды ақшаға алдағансыңдар. Үйлеріңді кісі болып жатасыңдар. Сендер сабақты негізі өтірік сатасыңдар. Өткізетін сабақтарыңнан пайда жоқ ештеңе. Сабақтарыңның құны 5 теңге. Еңбек етсең, жемісін тоқисыңдар. Ей, ақымақтар, онда неге оқисыңдар? Коучтарын инстаграмына тіркеліп алдың. Сатқан сабақтарын сатып алдың. Одан сен нәтиже шығармайтын болсаң, топас, оны онда неге сатып алдың? Шынын айтайық, сендердің сабақтарыңа алданып қалдық. Соңғы ақшамызды беріп, дым пайдасы жоқ, қадалып қалдық.
Эй, ұзын, сен кете тұр. Байығың келсе, таңертең ерте тұр. Сабақтарыңды сатып алды бір жеңге. Сендер миллион-миллион дейсіндер. Үстіңдегі костюмдерің 5000 теңге. Yeah. 5000 теңге. Ұнамаса курсымыз сендер таста. Болашақта өсің келсе өзіңнен баста. Йоу, йоу, йоу. Курс жатсы деп сен маған жазасын. Қасымнан қалмай сабағымды сатып аласың. Ода нәтиже өзің бер алмай. Соңында сен коучтарды кінәліп шығасың. Әрине, сөздеріңе мен саймын. Енді іштеріне қайталаңдар. Мен баймын, мен баймын. Біреудің бай. Алды мен өзгеруді өзіңнен баста. Ақыл мида емес, ақыл баста. Сен енді саспа. Мақты отсаң бірінші, таңертең ұйқыдан тұрып жаса. Тамақ жасау ал бірінші сөзің бар. Бұл мен істегенді көтер мойынмен. Ақша табуға болады адал жолмен. Қымбат ақша алып, болмайтын сабақ үйретесің. Бұл сабақпен мына жастарды күйретесің. Бауырым, енді күйретесің, мағынасын түсіндірші. Бауырым, күйреу, күйреу. Сен өзі сондай сатып алған сияқтысың ғо. Чөті тупой жауаптар айтып атсың ғо. Бизнес бастайын деп әлі жүрсің, бастамайсың ба? Айта бермей сол жұмысты өзің жасамайсың ба? Кірпілді курсқа кілең топастар. Кілең ақымақтар. Курс сатып алған. Нәтиже шығармаған. Менің қасымда коуч Елжан деген. Ол әйелдер қалай бақытты болуы болғанын үйретеді. Оның қасында Нұрбол деген бала коуч мал жайлауды үйретеді. Түйе бағуды үйретеді. Түйе бағуды үйретеді. Және тағы да бір коуч Елнұр деген. Ол сіздерге гитара тарту курсын үйретеді. Гитара тарту курсын үйретеді. Байқағандар, курстарыңды әрі-бері жүгіріп сатқанда желаяқсыңдар. Халықты алдайтын алаяқсыңдар. Коучтан әрқашан жиреніңдер. Болмайтын нәрсе өздерің айта берме, өздерің үйреніңдер. Ей бауырым, бізді сендер дұрыс түсін. Курсты арзан сатамыз сендер үшін. Бірақ өкінішке орай сендерде нәтиже жоқ. Қалталарында бір түйін жоқ. Біздің айтқан сөздерді миға түймедіңдер. Ең болмаса біз ұқсап өтірік сөйлеп үйредіңдер. Сәлем. Нанды дұрыстап түстеп үйреніңдер. Болмайтын сабақ айта бермей, ауыздарыңмен сөйле бермей, қолмен істеп үйреніңдер. Біз айтқаны миларыңа тоқып алыңдар. Курстарыңды алдымен өздерің оқып алыңдар. Біз коучпіз, біз мүмкежінде барымыз. Бауырым, бергейш саған енді курсқа нанды шайдауды үйретпейтін шығармыз. Оны любой адам туғанда білу керек емес пе? Мұналары? Әлде менікі дұрыс емес пе? Курсты сатып алдыңдар ма? Ендеше бассаңдар. Не болды сонша 590 теңге үшін әңгімейді тастадыңдар. Курс сатып алған бала болу керек, бірақ жоқ. Алдында сендер саттыңдар өтірік курсты, сөйтіп алдап кеттіңдер нұрсты. Қойыңдар бұндай жүрісті. Курс сату қымбат бара жатыр ма? Әлде әсерін жәлі қарап жатыр ма? Сен жүріс тұрсын, нұрс құрсын. Нәтиже шығарс, бауырым құрсын. Қош бауырым, қош бауырым. Қош бауырым, қош бауырым. Несіне қуанасың бала батыр? Осындай ақымақтар толып бара жатыр. Бізге еше олар сөйлеп қояды. Осы тұрғанда өздері курста тұр. Өштің бе? Өштің бе? Келесі класқа көштің бе? Курсат біз, өстің бе? Бұл біз енді қалып. Осыдан кейін ақылдарың өссін да.
Сендер бір-бірін құлақтарыңа сыбырлап, былай-былай дегізіп атсыңдар. Сендер осының өзінде бізге жегізіп атсыңдар. Әңгіме жоқ, сендер біздің сөзді жеу атсыңдар, бірақ сонда да тоқтамай келіп атсыңдар. Өзенде ағым жатқан кетіп баратыр балық, қазақ деген қасқа ғой сондай момын халық. Ей, сен не күлесің? Сен не күлесің? Бізден өтірік ақша істеп осылай семіресің. Ladies and gentlemen, курс сатылып отыр, 990 теңге. Алам дейтіндер болса, қарсы алыңдар, қабыл алыңдар. Егер де ақымақтар болса, дәл осындай курс сатып алыңыздар. Осымен бір-бірімізбен достасайық, мына алаяқтармен де қоштасайық. Әрине, коучпенен дос болыңдар, ақмақтар, сендер де қош болыңдар. Бір-бірімізді жамандайық, мақтайық, ең бастысы бір-бірімізге адалдықты сақтайық. Рахмет. Бізде рэп батл болды. Ұнады ма сіздерге? Жақсы болды ғой. Бізде тренинг өткізетін коучтар, және одан сабақ алып жүрген шәкірттер дейік. Кеттік, коучтарға қошып еттеріңіз. Ойлаған, қатылап, қатылап. Мен мысалға дұрыс сабақтар сатам. Ойлаңыздар, мен баймын, давай, бәрің, мен баймын. Мен баймын. Рахмет, енді... Бізге енді бейт-үйт демей қой, енді шамаға... Сол коучтардан алданып қалған момын. Бір тиынын қамады ғой. Шәкірттер. Өздеріңіңіз. Рахмет, бүгінгі рэп батлдың жеңімпаздары тренингқа келіп, сабақ алған шәкірттер. Әділі болды мынау. Жаңа байқадым, шәкірттеріміз жеңіп кетті. Ұстаздан шәкірт озар деген осы. Осылай, ұстаздар адал болып, білімді жастарды тәрбиелесе, білімді бизнесмен Қазақстанды көтеретін жастар көп болады. Ұстаздың білімі болмаса, шәкірттің арқасы қозар дейді ғой. Өнер алды, қызыл тіл дейді ғой. Бұрын шынымен де әннің де естісі бар, есері бар дейтін еді. Қазір тренингтің де естісі бар, есері бар. Сол үшін өзіңіз таңдаған тренингке мұқият болыңыз, және де содан бір сабақ алып, сауатты болып шығуға тырысыңыз дегіңіз келеді. Осымен ұнайт шоудың тағы бір шығарылымы өз мәресіне жетті. Бұл НТК арнасы ұнайт шоу, келесі кездескенше.